Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, ТДК 42 телеарнасында кешкі қорытынды жаңалықтар студияда Жадыра Жандарбекқызы. Алдымен аңдатпаға кезек берейік. Қоғамдық кеңесі құзырын кеңейту қажет пе? Ақордада бүгін осы мәселе кеңінен талқыланды. Чуйкова көшесі 61-ші үйде тұратын жұртшылық арнамызға хабарласып, осындай алаңдаушылықтарын білдірді. Орал қаласында жалғыз басты ана мемлекеттен алған жалдық пәтерінің ақысын төле алмай отыр. Бақылау қадағалау саласында жемқорлыққа жол жоқ. Осы мақсатты ту еткен жиын Оралдағы облыстық мәслихат ғимаратында өтті. Сыбайлас жемқорлықтың жолдарын талдау нәтижелері сөз болған семинар кеңеске мемлекеттік мекемелер мен оларға байланысты мекеме өкілдері қатысты. Жиын барысында әсіресе кәсіпкерлік саласындағы орынсыз тексерулердегі жемқорлықтың алдын алу мен онымен күрес мәселесіне басымдылық берілді. Мемлекеттік органдар тарапынан бақылау шараларын жүргізген кезде сыбайлас жемқорлықтың деңгейін төмендету бағытында болып отыр. Жалпы үстіміздегі жылдың Атамекен ұлттық палата зерттеуіне қарағанда барлық мемлекеттік органдар жеке кәсіп бизнес өкілдерін тексеруге 61 құзырлы мемлекеттік орган бар екен, соның 45-і республикалық, ал қалғаны жергілікті жерлердегі. Батыс Қазақстан облысын құрттаған картоппен уламақ болған. Фитосанитарлық бақылау кезінде инспекторлар осындай зақымдану фактісін байқаған. Картоптың алтын түсте жұмыр құртпен зақымданған анықталды. Бұл қорытынды 2017 жылғы 6 қарашадағы карантиндік фитосанитарлық сараптамасымен расталып отыр. Қазақстан Республикасы және Евразиялық экономикалық одағының өсімдіктер карантині саласындағы заңнамасына сәйкес зақымдалған картоп Ресей аумағына кері қайтарылды. Айта кетейік, картоптың алтын түстес жұмыр қорты өсімдіктерді жарамсыз күйге түсіріп, өнім шығынның 20-80%-ға дейін жетуіне әкеледі. Оған қоса топырақта 10 жылға дейін сақталып, жарамды картоп алқабының қысқаруына соқтыру ықтимал. Залалданған картоп өнімі Ресей Федерациясы аумағына кері қайтарылды. Жалпы жыл басынан бастап Ресей Федерациясы аумағынан әкелінген жүктерден 78 заң бұзушылық анықталып, барлығы 1500 тонна карантинге жатқызылған өнімдер кері қайтарылды. Орал қаласында жалғыз басты ана мемлекеттен алған жалдық пәтерінің ақысын төле алмай отыр. 30 жасар Елена Сапункова балалар үйінің түлегі. Азаматтық некедегі күйеуі қайтқан соң, әйел 3 баланың тәрбиесімен жалғыз өзі айналысып, жұмыс жасай алмай отыр. Отбасының ай сайынғы бар табысы мемлекеттен алатын 6000 теңге көрінеді. Арнамыздың тілшілері мән-жайды арнайы барып біліп, азаматшаға көмек қолын созбақ болған еді. Ендеше бірге көрелік. Елена Сапункованың 3 баласы бар, үлкені 7 жастағы Серікжан мектепте оқиды. Одан кейінгі қызы Сабина 4 жаста, ұлы Сабит 2 жаста. Азаматшаның өзі балалар үйінің түлегі. Жетім бала ретінде мемлекеттен 2015 жыл жалдық пәтерге ие болған. Екі бөлмелі пәтер үшін ай сайын 8.5 теңгеден төлеп келіпті, ал соңғы бірнеше айда бұл ақыны төлеуге жағдайы болмаған. Жолдасым жоқ, қайтыс болды жолдасым. Уже 2 жыл болды қайтқанына. Сонымен жұмыс жасадым өзім. Мына мен ешкім отырмағасын, мен дейтін қалып қойдым, менде 8 ай қазір үйдемін, мен жұмыс жасамаймын. Іздедім мен нянька, бәрін іздедім, бірақ ешкім отырмайды. Сабинмен Сережамен үлкендермен отырады, мына мен отырмайды, себебі ол кішкентай. Отбасының айлық табысы мемлекеттен алатын 6000 теңгедей жәрдемақы ғана. Жалғыз басты ана 8 ай бойы жалдық пәтерге 62000 теңге төлеуге борышты болып қалған. Және коммуналдық қызметті төлемеген соң пәтерін жылудан ажыратып тастапты. Мен обедке ішке пісірдім балдарыма. Қаз балам школдан келеді, етсіз болса да енді солды тамақ қой енді оларға. Солдар етке де ақша жетпейді маған, вообще арасында олар фрукты жегісі келеді. Енді ақша жоқ боласын енді. Енді ақша болғанда аламыз ғой бұлар. Үш бала сөйтіп. Елена Сапункованың жағдайын айтып, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясына барған болатынбыз. Бұл жерде сот өндірушілеріне соманы өндіруге арыз жолданғаны мәлім болды. Қазіргі кезде жалға беруші Орал қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы тарапынан сотқа жаңағы соманы өндіріп алу туралы талап арыз беріліп отыр. Енді бұл кісілерге қазірге 1000-ға жақын пәтерлер бар, осындай алынған, кезек бойынша адамдардың алған. Енді осы кісілерде кейбіреуінде
ақшын төлей алмаған жағдайда әлеуметтік қорғау органдарына жүгініп, олардан арнайы жаңағы көмек алуға болады. Бұл жағдайда әйелге қандай көмек жасауға боларын жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінен сұрап көрдік. Аз қамтылған отбасылардың жалпы табыс деңгейі конкурс деңгейінің 50%-нан төмен болған жағдайда оларға бір жолғы материалдық көмек тағайындалады. Және де бұл азаматша қазіргі уақытта жұмыспен қамтудың шараларын барлық түрлеріне қатыса алады. Яғни атап айтқанда отбасы мүшелерінің ішінде жаңағы еңбекке қабілетті адамдар болса, біздер оларды тұрақты жұмысқа, немесе әлеуметтік жұмыс орындарына, қоғамдық жұмыс орындарына орналастырамыз. Елена енді пәтерді өз атына рәсімдеп мемлекеттен жәрдемақы алуға құжаттарын жинақтамақ. Сонымен қатар әйелдің өтініші мен сала мамандары сот процесін тоқтатып, борыштың өтелуін 90 айының басына дейін күтетін болып шешті. Эльмира Рахмешова, Мирболат Шагипаров, Рустам Жумашев, ТДК 42, телеарнасы. Уралда 1986 жылғы тұрғын жол-көлік оқиғасында қаза тапты. Марқұмды 11 қараша күні кешкі сағат 9 шамасында қала орталығындағы Евразия даңғылы бойында Toyota Land Cruiser көлігінің жүргізушісі қағып кеткен. Түрлі ауыр дене жарақатын алған тұрғын оқиға орнында көз жұмыпты. Бүгінде оқиғаның анық қанығы анықталып жатыр. Ішкі істер басқармасы мамандарының сөзінше жол апаты кезінде көлік жүргізушісі мас болмаған көрінеді. Бүгінгі күні осы қала ішкі істер басқармасы дәл осы жол-көлік апатының себеп салдарын анықтау жолында түрлі қажетті тергеу амалдарын барлығын жүргізіп жатыр. Оралдық тұрғындар қара суықта жылусыз қалудан қорқады. Чуйкова көшесі 61-ші үйде тұратын жұртшылық арнамызға хабарласып, осындай алаңдаушылықтарын білдірді. Жылыту маусымы басталғалы бері олар түрлі қиындық көріп келген көрінеді. Арна тілшісі жалғастырады. Чуйкова көшесі 61-ші үй тұрғындарының сөзінше, жылыту маусымы басталған кезде жылу барлық үйге түгелдей беріліпті. Бірақ көп ұзамай жүйеде ақаулар пайда бола бастаған. Ал салқындық түсе бастаған кезде үйлер дымқыл тартып, қара суық баспана ішіне де кірген. Тұрғындар жылуға төлейтін ақшаның далаға кетіп жатқандығын айтып ашынады. За октябрь месяц мы заплатили. Қазан айына біз жылуға 6000 теңге төледік, бірақ жылу әлі жоқ. По-любому мы будем платить, но за что? Біз ақшаны төлейміз әрине, бірақ не үшін? Үйдің іші салқын, тіпті ұйықтағанда да киіммен ұйықтаймыз. Пәтер иелері қауымдастығы өкілдерінің айтуынша, биыл бұндай мәселе бірнеше рет қайталанып отырған. Жақын жердегі шағын аудандар да жылудан айырылған көрінеді. Бұл үй трасса жүйесіндегі ең соңғы үй. Айгүл шағын ауданынан басталатын жүйе соңғы болып Чуйкова 61-ге жетеді. Мәселе тек бұл үйде ғана емес. Кейін мәлім болғандай, жылудың айырылуына оның бірыңғай бөлінбеуі себеп болыпты. Сегодня к вечеру и завтра к утру этот дом уже нормализуется, так как уже впереди стоящие дома полностью почти все шайбы установили и сопла поставили. Айта кетелік, бұл жылу жүйесіне 1200-ге тарта үй қосылса, оның 300-ге жуығы жылудың айырыла беретіндігі себепті күн сайын қиындық көріп отыр. Қонар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Александр Грабаров, ТДК 42 телеарнасы. Қыздар арасындағы төбелес, бұл оқиға көпшіліктің жағасын ұстатты. Ана деген қасиетті есімге лайықты бұрындыларын шаштарын жылып нені бөлсе алмай, қырқысып жатқаны белгісіз. Бірақ бірін-бірі жылып жеп, айналадағы өздерін камераға түсіргендерді және келеке қылғандарды да көздеріне ілер емес. Ал әуесқой камераның иелері ара түсуді ұмытып, керісінше жан жақтан қиқулап, бейне жазбаға түсіріп мәз болып жүр. Қоғамның тыныштығын бұзған аталмыш келеңсіз жағдай тәртіп сақшыларын да бейжай қалдырмайды деген ойдамыз. Бұл оқиғаға қатысты қатаң бір шара қолданылады деп сенеміз. Құрметті көрермендер, кезекті қысқаша жаңалықтар топтамасына береміз. Қазақстандық дәрігерлер науқастың тілін кесіп тастады. Белгілі болғандай, науқастың тілінен қатерлі ісік анықталып, оны кесуден басқа амал болмаған. Дәрігерлер тұрғынға тілінің орнына тоқпан жілігінің бір бөлігін кесіп, жалғап беріпті. Ауыр ота 8 сағатқа созылған. 60 жастағы тұрғынның отадан кейін жағдайы оңала түседі дейді дәрігерлер. Мұндай отадан соң науқастың жана тілі тамақ ішуіне, тіпті сөйлеуіне мүмкіндік береді. Әдетте тілдің қатерлі ісікке шалдығуына адамдардың ішімдікке немесе темекіге әуестігі себеп болады дейді қатерлі ісіктер бойынша маман Дәурен Әділбай. Қарағанды облысында екі ресейлік офицер Балқаш көліне батып кетті. Олар 11-ші қараша күні балық аулауға кетіп қайта оралмаған. Кейін олардың бірінің денесін Приозерск қаласының тұрғыны тауып алған.
Қазіргі таңда екінші әскери адамның денесі іздестіріліп жатыр. Олардың жоғалып кеткені 11-ші қараша күні түнде белгілі болған. Екі офицер де Қарағанды облысы Приозерск қаласындағы Ресейдің нөмір 03-080 әскери бөлімшесінде қызмет атқарып жүрген. Балық аулауға кетіп қайта оралмаған ер азаматтардың бірі 32-де, бірі 36 жаста болған. Іздеу-құтқару жұмыстары 11-ші қараша күні түнде Приозерск қаласынан 150 шақырымда жүргізілді. Оған 6 құтқарушы, 5 жергілікті тұрғын, нөмір 03-080 әскери бөлімінің 15 қызметкері жұмылдырылды. Сағат 3:48-де жергілікті тұрғын бірінің денесін тапты. Ал екінші офицерді іздеу жұмыстары жалғасып жатыр деп хабардар етті облыстың төтенше жағдайлар департаменті. Елорда жаңалықтары. Қазақстанда міндетті сақтандыру қаншалықты дамыған? Неге қазақстандықтар сақтандыруға қаржысын қимайды? Бүгінде елімізде сақтандырудың 9 түрі ғана бар. Ал дамыған елдерде міндетті сақтандырудың 100-ден аса түрі енгізілген. Бүгін мәжілісмендер кейбір заңнамалық актілеріне сақтандыру және сақтандыру қызметі мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын таныстырған Ұлттық банк төрағасының орынбасары Жанат Құрмановтың есебін тыңдады. Бұрын қазақстандық туристерді, туроператорларды сақтандыру өз еркімен болса, енді жаңа заң жобасы сонымен міндеттеп отыр. Сақтандырудың артықшылығы мен кемшілігі жайында толығырақ Әселім Әбілдинова баяндайды. Енді шетелге шығып демалуды жөн көрген қазақстандықтар туристік агенттіктерде міндетті сақтандырудан өтетін болады. Себебі сақтандырудың жоқтығынан туристер өздерін қорғай алмай жүр. Қазақстандық туристерді сақтандыру өз еркімен жүзеге асады. Алайда шетелде келеңсіз жағдай орын алған кезде турист Қазақстанға қайтып келіп, алдымен сотта туристік операторлардың жауапкершілігі барын дәлелдеп әлек болады. Бұл турист үшін өте күрделі жұмыс. Біздің туристер екіге бөлінеді. Біреулері туроператор арқылы, қалғандары жекеменшік өзі шығады. Соның көлемі қанша пайызы? Қазір менің ойымша жеке шығып атқан біздің азаматтар көп сияқты. Ал тура операторлардың жалпы санды сапасы азайған сияқты. Аталмыш заң жобасы іске асса шетелге шығатын туристер басқа компаниялардан сақтандыруды сатып алмайтын болады. Туристік операторларға өзінің турпакеті аясында шетелге шыққан адамды сақтандыру туралы талап қойылмақ. Бұл орайда туристің өмірі мен денсаулығына зиян келтірген жайттер, яғни жазатайым оқиға, шұғыл жәрдем, репатриацияға байланысты негізгі әлеуметтік тәуекелдер кіреді. Когда мы обсуждали этот вопрос с туроператорами, біз бұл мәселені туроператорлармен талқылағанда, олар құнын өздері атады. Егер де турист шетелге шықса, жолдаманың құны қай елге баруына қарай белгіленеді. $500 жоғары болады. Сақтандырудың құны бір күнге $1 құрайды. Бұл халықаралық тәжірибеге сай келетін сома. Депутаттар осы заңнамаға өміріне қауіп төндіретін орындарда жұмыс істеп жүрген жұмысшыларды сақтандыру қажет деген ұсынысты алға тартты. Себебі оған сөзіме куә талай ауылдан келген қаракөз бауырларымыз анау құрылыс компанияларында қала берді сол мынау қара жұмыста жүріп талай арандап қалып жатыр. Иә, олардың талай сол оқыс оқиғалардың кесірінен денсаулықтарына зиян келгендігіне сіз де біз де куәміз. Бірақ ешқандай да сақтандыру болып жатқан жоқ. Ол балалар қалай манағы зорлық көрді, сол күйінде ешқандай қаражат та ештеңе де алмастан сол жабулы қазан жабулы күйінде қалып жатыр. Ол бар факты. Сондай-ақ жылда су тасқыны зардап шегіп жатқан қазақстандықтардың мал-мүлкін сақтандыру керек деген ұсыныста айтылды. Себебі көктемнің әлегінен тасқын судың салдарына жалпы төтенше жағдайдан малынан үйінен айырылып жатқандардың шығыны толық өтелмейді. Тек 2016 жылы төтенше жағдайдан зардап шеккендердің шығын көзі 3,5 миллиард теңгенің маңайында. Сейчас у нас 9 видов обязательного страхования. Бізде қазір міндетті сақтандырудың 9 түрі бар. Негізі ел дамыған сайын міндетті сақтандыру түрлері де көп болады. Мысалы, Францияда міндетті сақтандырудың 104 түрі бар. Бірақ әр міндетті сақтандыру бойынша жеке заң жазып керек емес. Әйтпесе сақтандыру бойынша 100 заң қажет болады. Францияда 104 міндетті сақтандырудың тек 4-еуі ғана заң деңгейінде көрсетілген, ал қалған 100-і азаматтармен келісім бойынша жасалады. Парламентте тұсауы кесілген сақтандыру туралы заң жобасы қабылданса, халық онлайн арқылы кеңселерге бармай-ақ, немесе агенттіктің көмегінсіз сақтандыру компанияларының интернет ресурстар арқылы сақтандыру шарттарын жасай алады. Сондай-ақ сақтандыру төлемдерін алу үшін де онлайн өтініш жасауға мүмкіндік тумақ. Әсел Мәбілдинова, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Еліміздегі қоғамдық кеңес жұмысынан хабарыңыз бар ма? Қоғамдық кеңестің құзырын кеңейту қажет пе? Журналистермен өткен брифингте дін істері және азаматтық қоғам министрлігі ұйымдастырған қоғамдық кеңестердің бірінші республикалық мәжілісінің жұмыс нәтижесі баяндалды. 2015 жылы қоғамдық кеңестер туралы заң қабылданғаннан кейін қоғамдық кеңестер өздерінің жұмыстарын бастаған болатын.
Толығырақ тілші репортажынан. Бүгінде елімізде 229 қоғамдық кеңес жұмыс істеп жатыр. Республиканың барлық аймағы қамтылған. Кеңестің мақсаты мемлекет пен халық арасында шешімі табылмай жатқан мәселелерді шешу, мемлекеттік қызметкерлердің жұмысының ашықтығын қамту. Әрине, қоғамдық кеңестер туралы заң қабылданғанда қоғамда әртүрлі пікір айтылды. Бұл кеңестердің халыққа тиер пайдасы болмайды, азаматтық қоғам түсінігі әлі де қалыптаспаған деген ойлар айтылғаны сөзсіз. Дегенмен қоғамдық кеңестер құрылды, жұмысын өзінше бастады. Әлі де болса қоғамдық кеңестердің құзырын кеңейту қажет. Себебі бүгінгі күні бұл кеңестер тек ұсыныс берумен шектелуде. Яғни әзірге қоғамдық кеңестің құзыры ол тек ұсыныс беру. Яғни өзекті тақырыпқа қатысты, қаланың дамуына қатысты, саланың дамуына қатысты біздер әзірге тек ұсыныс бере аламыз. Ал енді осы құзырды ары қарай қоғамдық кеңестің құзырын егер де кеңейтетін болса, сөзсіз қоғамдық кеңес бүгінгі жасап отқан жұмысынан да ауқымды шаруалар тындыратынына мен өзім сенімдімін. Құзырды көбейту үшін қоғамдық кеңес бүгінгі заңның аясында қызметін нәтижелі түрде көрсете білуі керек. Яғни қоғамның жұмысы тек қана эпизодтық емес, тұрақты әрі жүйелі түрде жұмысының нәтижесін көрсетуі тиіс, дейді кеңес мүшелері. Ал бүгінде қоғамдық кеңестердің жұмысына қандай баға беріліп отыр? Яғни 63% сарапшылар, 68% қоғамдық кеңестің мүшелері бүгінде қоғамдық кеңестің жалпы жұмысын жағымды деп бағалауда. Сарапшылардың әрине пайызы кішкене сәл төмендеу, 48-7% ғана әзірше сарапшылар, яғни қоғамдық кеңестің тиімділігін жоғары бағалауда. Ал қоғамдық кеңестің мүшелерінің өздері әсіресе аймақтар 90%, ал орталық яғни мемлекеттік органдардағы қоғамдық кеңестер өздерінің жұмысын 83%-ға бағалап отыр. Осылайша қоғамдық кеңестер орын алған проблемалар бойынша әзірге ұсыныс берумен шектелуде. Ал дамыған Германия еліндегі тәжірибеге тоқталсақ, ол елде әр әкімшілік өз проблемасын жергілікті деңгейде шешеді. Ал федералды билік олардың ұсынымын назарға алады. Мысалы, жергілікті халық қандай да бір жерде автобан салуға қарсылық білдірсе, ол бағыт өзгертіліп, жол басқа бағытпен салынады. Бұл дегеніміз қоғамның пікірімен санасу. Міне, бізде құрылған қоғамдық кеңестер өз жұмысын осындай деңгейге дейін жеткізгісі келеді. Әсел Мәбілдинова, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Хабарымызды жалғастырамыз. Орал қаласының Жеңіс шағын ауданындағы желек жолда абаттандыру аяқталып келеді. Бұл жобаға 113 миллион теңге бөлінген болатын. Облыс орталығындағы демалыс орындарын әрлендіру мақсатында алдағы жылда атқарылар жұмыстар жоспары ауқымды көрінеді. 2018 жылы шаһарымызда 5 тынымбақты жаңғырту көзделіп отыр. Биыл облыста 2 тынымбақты абаттандыру жоспарланған болатын. Соның бірі Пушкин тынымбағы қолданысқа беріліп үлгерді. Ал екіншісі 4-ші және 6-ші шағын аудандағы желек жол. Тынымбақтың құрылысы биылғы жаздан басталған еді. Қазір ауа райының қолайсыздығы кедергі болғанымен жұмыс бітуге таяп қалыпты. Келесі 2018 жылға 5 тынымбақ абаттандыру жоспарлануда. Қазір уақытта аталған тынымбақтардың жобалау сметалық құжаттамасы жасақталып жатыр. Қала тұрғындары сейіл құрып серуендеуге болатын орындардың артып жатқанын байқап отыр. Әрине, соған қарамастан ризашылықтары мен ұсыныстары барын жеткізіп қалды. Саябақтар енді көптеп жастау жүретін жерлер ғой. Сол себепті көптеген мысалы орындықтар көп болғанын қалаймыз. Жастар отыратын, жастарға ұстап удобно болу үшін. Сосын білмеймін. Негізі жаңадан өзгеріп жатса, сол жағынан жақсы ғой, көп өзгеріс болса. Нужно действительно больше скверов, чтобы можно было. Көбірек осындай тынымбақтар болса дейміз. Бағалармен бірге серуендейтін жақсы орындардың болғаны бір ғанибет қой. Біз оларға гүлзарлардың орнатылып, қаланың әрлене түскенін қалаймыз. Тынымбақтардың жаңғыртылу барысын қалалық әкімдік бөлімі қадағалауда ұстап, сапа талаптарын тексерісте бақылауға уәде берді. Алдағы жылы осы бағыттағы жұмыстарға 7 миллион теңгеден аса қаражат бөлінуде. Эльмира Рахмешова, Мирболат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Енді ауа райы болжамына кезек берсек. Қазгидромет мамандарының болжамынша Батыс Қазақстан облысында сынап бағанасы 5-10 градус жылы болады деп күтілуде. Сек аптаның ортасында жаңбыр жауы мүмкін деп болжанып отыр. Айта кетейік, синоптиктердің көп жылдық тәжірибесінде қазан айының 14-ші жұлдызындағы ең жылы күн 2010 жылы 13 градус жылылықпен тіркелген екен. Ал 1942 жылы сынап бағанасы -24 градусқа дейін төмендеп аяздатқан. Ал биылғы қазан 7 жыл бұрынғы Қазгидромет мамандарының рекордын жаңартып отыр. 14-ші қараша ауа райы жауын-шашынсыз болады. Кей жерлерде тұман түседі. Желдің бағыты солтүстік батыстан 9-14 метр секунд болады. Температура 0-5 градусқа дейін жылы, түнде күндіз 5-10 градусқа дейін жылы болады.
аптаның ортасында біздің облыс бойынша циклон әсер етеді, атлантикалық циклон әсер етеді, атлантикалық циклон әсерінен ауарай жауын шашында олады, жаңбыр жауады. Құрметті көрермендер, кешкі қорытынды жаңалықтар легі осындай болды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Жағымды жаңалықтарымыз көп болғай. Ауа райының демеушесі Дом Жалюзи дүкені. Дом Жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Евразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8 71 12 26 94 42.